Бүгінгі видеода кім соңғы ұйықтайды, сол 10 000 теңге алатын болады. Видеода мен досымды ұйықтатуға барлық амалды жасадым. Мойныңа сал, жылы е, кайф е. Және де ең соңында оған мынандай зат бердім. Берілесіз, не нәрсе деп ойлайсыздар, комментке жаз кетіңіздер, дұрыс тапқан адамға лайк басатын боламын. Келесі видео тез шыққанын қаласаңыздар 2000 лайк немесе 220 000 подписчик жинап тастайық. Видео өте қызық болды, еңбегім бағалап, астына қызыл кнопка подписаться болса міндетті түрде бас кет. Ал біз видеоны бастаймыз. Йо-йо, бәріңе сәлем достар, сендер мәдетейді мен Ерді, және де менің жанымда Әділ. Бүгін қандай видео болатындарын баяқтарыңыз түсіңіздер деп ойлаймын. И что там сонымен? Мен вызов қабылдауға дайынсың ба? Конечно. Ұталам деп ойлайсың ба мені? Смело. Сен уже ұйқың келіп жатқан сияқты, жігітше айтайын братшы. Яғни көрдің бе? Вот. Қазірден бастап достар комментке жазып кетейік, кім ұтады. Мысалы, мен ұтам ба, әлде Әділ ұтады ма? Комментке жазып кетейік, ал біз өзіміз ұйықтамауға тырысатын бір амалдарымызды жасайық. Короче, енді менде ұйықтамаудың бірінші планы ол енді қазір бір магнумға барып и плюс далада жүріп қайтам сал и магнумға барып, короче, газировка, либо кофеин, кофе деген сияқты бір заттарды аламын да и соларды ішіп алатын боламын. Сен де барасың ба не магнумға? Иә. Мен де барып келейін деші мен бірге. Сенде де план сондай ма? Иә, план тура сол ғой. Ну ладно. Давай онда кеттік бірге барып қайтайық. Менің мақсатым ол барынша ұйықтамауға тырысуға и ердан ұтуға, в общем. Осы видеодағы мақсатыма келетін болсақ, осы видеода мен енді негізі жеңіске қарай ұмтылмаймын. Хотя ұмтыламын, бірақ та басқа жолмен ұмтылатын боламын. Мен Әділді ертерек ұйықтатуға тырысатын боламын. Короче, достар, біз магнумға барып келдік и осы жақтан мынандай екі энергетик алдық и Әділ өзіне газировка алды, сосын мен мынандай бір китайский ашты алдым, мынандай кофе алды. И қазір Әділмен бірге отырып тамақ ішіп деп отырық. Сол. Ну, короче, достар, мен мына жақта уже газировканы полный ішіп тастадым. Әділді де ішіп тастады и тамақ ішіп алдық. Шынымды айтайын, мен біраз ұйқым келіп жатыр. Әділ, сен кіші ұйқың келіп жатыр ма тоже? Ну, более-менее. Нормально ма? В общем, осылай енді бір нәрсе қылып выживать ететін шығармыз. Менде еще запасыма кофе бар. Қазір осыны жасап бәлкім ішіп алармын. И более-менее болып қалады. И мен заранее бір ыстық орамал дайындап қойған болатын. Соны қалай Әділдің мойнына салып, типа кайфовать етсе, типа тез ұйықтайды да, сөйтіп не қылсам болады деп ойладым да, и потом бар өзі маған бір нәрсе ұсынды. Короче, көресіздер. Брат, мне бір просьба бар еді негізінде. Опа, тыңдап тұрмын. Кофені бере аласың ба? Саған не үшін? Ты чё, бауырым? Ты чё, мен өзіме қалдым ғой, мен өзім ша. Ұйқым келіп тұр да негізінде. Прям келіп жатыр. По-братски деймін да. Бере аламын, конечно, бірақ та бір кішігірім шартым бар, чё там? Орындайсың ба? В принципе, келісем уже без разницы. Жігітше о. Иә. Міне, жігітше о. Иә, жігітше. Келістің ғой? Иә, келістім. Все болды. Жып-жылы болып тұр екен. Орамал? Иә, күшті орамал. Короче, осыны мойныңа сал, жылы е, кайф е. Кәдімгі жылы болып тұр. Бір 10 минуттай отырсаң болды жетеді. Онда кофені алып алайын ба? Алмаған қалап тұрсың ба? Қалдырам өзім. Қалдырасың, е? 10 минут ұстап тұрасың, 10 минут. Все болды. Где-то бір 5-6 минуттан соң уже Әділге ана орамалдың әсері біраз тие бастады. Ерді. Мен уже жеңісті тойлайын деп тұрып бара жатырмын ғой. Короче, енді Әділ ар жақта жүрді. Телевизордан бір нәрсе көріп жатыр әйтеуір. Енді менде мынандай план бар. Короче, балкон есігін ашып қоямын, дала біраз суықтау, ақырын ашып қоямын білдіртпей. И үй суый бастайды. И Әділ сол кезде көрпені жамыла бастайтын болады. И көрпені жамыласаң не болады, конечно, біраз ұйқысы келе бастайды. Кайф болады. Кайф болса сразу ұйқы келе бастайды. Так что, Әділ, дайындал. Қазір жесткий ұйықта қалуың мүмкін. Кеттік. Что-то ұйқы келе бастады. Сезесің ба? Может, белгілер саларсың? До конца? Иә. Блин. Бірде кетіп аласың ба? Я біраз қалап қалды. Чем заняться деген сияқты? Не істеуге болады? Ұйқы келмеш. Сен не істеуші едің ұйқы келмеш? Мен бірде... Неқта бір нәрсе іздеп көрейін. Может, бір нәрсе шығып қалады.
Адик пошел садик. Что ж такое? Ерда. Ұйықта қалдым мен. Я, конечно. Ұтылдың сен болды все. Короче, өздеріңіз көрдіңіздер, Әділ уже кәдімгідей слабый болып бара жатыр, типа ұйқысы келіп, ұйқысырап сөйтіп келе жатыр. Енді менде әдемі бір ой бар. Ол, короче, бір сок сатып алып келді, қазір ғана ше. Вот міне кішкене ғана ішті да қалдырып қойды, но газированный еще салқындау болып тұр. Маған холодильникке сал деп айтты. Бірақ та өкінішке орай мен холодильникке салмаймын. И плюс, мысалы газированный сок ішсең, ұйқың біраз ашыла бастайды. А оның ұйқын ашқызбау керек маған. Так что газым полный шығарып тастаймын. Газы жоқ, жай соқтар ішсең, ну, ешқандай әсер бермейді, жігітше айтады. Блин, телефонда қызық нәрсе қалмады, Әділ. Телевизорды өшірмейсің, бұзылдап тұр. Біраз шаршаққан сияқтымыз екеуміз, Анаға алған фантам холодильникқа қойдың сен? Вроде қойдым ғой деймін. Конечно, досым. Бодрость келеді деп ойлаймын. Ну, давай. Дәл бір түрлі тұрмай, мен ұйқым деп тұрған үшін уже бас тимей жатырмын. Достар болған жүзеге асты. Ол сол енді оған ешқандай бодрость анамда еш нәрсе бермейді. Енді мен келесі бір планыма көше берсем болады. Келесі амалым мынандай болады. Әділ қазір кухняда отыр. И қазір кухняға барамын да, неме қылам. Әдейі желке жағын қолмен бір жермен түртіп кетемін да, жестко қаттырақ біраз. И потом ол дейді, ай, анау дейді, әңгіме айта бастайды. И потом мен айтамын, брат, кешірші, давай массаж жасап берейін деймін да. И мына алып келемін да, мына жерге Әділді отырғызам. И өзім мына жақта отырамын, алдыма жастық алып аламын, басын жастыққа қойғызып, әдемілеп отырып массаж жасап беремін. И, конечно, әдем массажда ұйқысы келмейді, кімнің бәрінің ұйқысы келеді. Главный, кайф болған жерде уже ұйқы келе бастайды. Так что қазір әдемі уақыт. Ой, Әділ, безайт. Не қылдың не, брат? Ой, байқамай қалдым. Жүр массаж жасап берейін бе осыны. Немесін. Байқамай тиіп кеттім. По-любому делать нечего, давай. Массаж жасап берейін бе. Маған как раз андай ұйқымды ашады, массаж жасап, қолын қозғалтып әрекет болады да. Зато сен елі кайфтанасың. Жүр мен байқамай ұрып жіберейін. Типа кешірім болады да. Че там? О, көрдің бе? Кайф па? Әдем ма? Удобно? Удобно. О, давай массаж жасайын ба. Ерді. Шоштың. Кек, жата бер массаж. Әдейі бұл бәрін ұйымдастырдың, е? Жоқ, сен үшін ғой бәрі массаж. Сен кайфтансың, мен массаж жасап, бүйтіп қолмен бүйтіп жұмыс істеп, бүйтіп ояу боламын да, зато ұйқым келмей деген. Ой, бұл мен арамдықтар жасау болады. Арамдық емес, нормальный нәрсе. Короче, достар, шынымды айтайын, менде уже жестко ұйқым келе бастады. Даже даусым да шықпай жатыр. Менде бір соңғы амал қалды. Короче, менде бір ұйықтататын дәрі бар. Жақсы ұйықтататын. И соны, короче, қазір Әділге согнама қосып беретін болам. И все, челлендж сөйтіп аяқтайым деген ой бар. Короче, қазір көреміз. Ё-моё, что-то Әділ берілсе ертеңгі. Әйтеуір бір нәрсе толып келсін жұмыс істейтін. Да, берілесіз, ей. Ну, нормально же. Бред утылдың, ничего страшного. Ну ладно. Бағын дәм ішкенде, либо ұйқым келген үшін ба, дәм онша емес болып тұрды, білмеймін. Бәрін ішіп қоймасаң мен ішем бірақ. Давай челлендж может. Бір глотокпен бәрін жұта саласың, либо мен ішем қалғаны. Че там? Бір глотокпен бәрін? Ну ладно, 2 глоток. Хотя бы... Надеюсь, аз қалады. Бір глотоктан...
Подожди, мен бір глотоктан мен шамасам қалған, сен ішесің бе? Иә. Мен ну ладно, тырысып көрейін жарайды. Жұтасам ма бәрін маған қалдыры. Жұтам бәрі. О, ема. Натуре дәмі бір түрлі. Жұтам әлі қалай ұйқы келіп жатыр ма негізі? Мен особо көмектескен жоқ негізі. Қош. Я бір как будто бы наоборот болып кеткен сияқты. Ну не знаю, маған беруің керек еді да, мен жаңағы негізі ше. PlayStation қосам ба, а то қазір. Давай. Так етемін. Давай. Ұйықтап қалуы мүмкін, шансы бар. Әділ онға не санайым, тұрмасаң ұтылдым. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 90. Ну, короче, достар, ойынның қорытындысы бойынша. Все, Әділ ұтылдың, тұра бер. Короче, қорытынды бойынша кім ұтқанын біліп тұрсыздар. Я, менің де жестко ұйқым келді, так что Әділ сияқты осылай кайыска ұйықтанып ұйықтайтын болам тоже. Енді не істеймін, жеңген адамдар ретінде осылай ойнаған дұрыс болды деп ойлаймын, потому что ешқандай ереже айтқан жоқпыз. Кім қалай жеңіске жеткен, әйтеуір главный жеңіске жетсек болды дегендей. Ол сіздермен болған мен Ерда. Надеюсь, ақшаны уже ертең құртатын шығарым кайыстанып. Пока ұйықтап алайын. И давайте.